Шыны біздің өмірімізден баяғыдақ өз орнын алды. Одан тіршілігімізге қажетті түрлі нәрселер жасалады. Ыдыс-аяқ, терезе, есік, жиһаз, тағы басқа заттар. Шыны бұйымдардың құмнан қалай жасалатынын білу үшін Алматы шыны зауытына арнайы келдік. Шыны адамдарға ежелден белгілі. Еріген құм созылмалы қоспаға айналып, қатқан кезде шыны түзіледі. Солтүстік Африкада, әсіресе Мысырда бұл өндіріс шикізаты қашанда жеткілікті болды. Шыныдан жасалған әсем бұйымдарға деген сұраныста жоғары еді. Сондықтан шыны жасау кәсібінің негізін салушылар мысырлықтар деп есептеледі. Сондай-ақ, таяу шығыс пен Еуропа шыны жасаушыларының өнері де әлемге әйгілі. Әсіресе Венеция шеберлерінің даңқы баршаға аян. Су үстінде орналасқан қаладағы ең әйгілі шеберханалардың бірі Мурана аралында. Олардың шыны бұйымдары күні бүгінге дейін ең қадірлі жергілікті кәдесі болып табылады. Шыны бұйымдар шығару технологиясы бірнеше тізбекті, күрделі процестерден тұрады. Әуелі зауытқа шикізатта келеді. Айта кетер жайт, құм құрамында темір мейлінше аз болуға тиісті. Оны екі сатылы айырғыш көмегімен қажетсіз қоспалардан тазартып, електен өткізеді. Процесске кварцты құмнан басқа қорғасын тотығымен тұздарға тұсады, және әр компонент өз ролін атқарады. Мәселен, шыны өзінің физика-химиялық қасиеттеріне тотық арқасында ие болады. Енді барлық компоненттерді араластыруға жет. Айтпақшы, қоспа рецептін технолог дайындайды. Әр шикізаттың өзінің арнайы бункерлері бар. Сол бункерден берілген рецепт бойынша компьютерге енгізеді. Ол компьютер да шикізат өлшенген күйінде сол лента арқылы смесителге барып түседі. Смесителдегі бір заместің айналу уақыты 5 минут. Соның ішінде бізге су қосылады. Шықта дейміз, сол шықта дайын болғаннан кейін смесителден шығады. Смесителден кейін өзінің конвейер бар. Конвейерге бірінші шықта жатады, түседі. Шықтаның үстіне стеклобой. Шыны сынығын зауыт дайындайды. Пайдаға аспаған шыны бұйымдар кәсіпорынға қайтып келіп, мұқият сұрыптаудан өтеді. Тазартылып, кептіріледі. Сосын ұсақталады. Шыны сынығы құрамда сыққа түсіп, қоспамен бірге еріту цехына жіберіледі. Оны қайнату, үздіксіз жұмыс істейтін еріту пешінде жүретін өндірістегі ең күрделі іс. Еріту пеші отқа төзімді материалдардан жасалған хаузге ұқсайды. Қоспаны 1480 градусқа дейін қыздырғанда әуелі қатты силикат түзеліп, сосын балқытпаға айналады. Температураны ары қарай көтергенде компоненттер түгел балқып, шыны қоспасы қалыптасады. Біртекті ерітіндіге айналдырып, мөлдірлік беру үшін шыны қоспасының температурасын 1540-1560 градусқа дейін көтереді. Шыны қайнату оның қоспасын қажетті тұтқырды қалыптасқанша суытумен аяқталады. Мұндай пештің өнімділігі 150 тонна. Мына жарқыраған тамшылар болашақ бөтелкелер. Оны қалыптаушы автоматтарға жібереді. Онда бұйымның пішіні жасалады.
Подготовлена стекломасса. При температуре стекла 1350. Мыңыз 150 градустағы дайындалған шыны қоспасы 5 қоректендіргі шарнаға түсет. Шыны қайнататын пешіміз біреу болғанымен, машине желісі 5-ю, 2 машине желісі 1-ші мен 5-ші секциялық машинелер. 1-шісі 2 тамшылы, 8 бөлімді. 5-ші машине желісі 1 тамшылы, 8 бөлімді. Олар жоғары жылдамдықта жұмыс істейді. Машина первая, пятая, стеклоформующая, это высокоскоростные машины. Шыны бұйым пішін беру процесінен өткен соң пеште қосымша қыздырудан өтеді. Бұл өңдеу процесі шыны ыдысы ішінде қалған кернеуді тазарту үшін қажет. Если мы отформованную продукцию поставим просто, не без отжига, то это... Егер біз пішінделген бұйымды пешке салмай сол күйі қалдырсақ, онда өнім бір күннен кейін болмаса да, бірнеше аптадан кейін жарылуы мүмкін. Өйткені оның ішінде қалған кернеу бар. Пеш қалған кернеуді 5%-ға дейін азайтуға мүмкіндік береді. Сүйкелген кезде сыза түспеу үшін бөтелке сырты тегіс болуға тиісті. Сондықтан оған арнайы машине арқылы полиэтилен балауызын шашамыз. Ол өнім сыртында сызаттанудан сақтайтын қабықша қалыптастырып, бөтелке таза, тегіс болып шығады. Позволяет на поверхности продукции образовывать пленку, которая предотвращает потертость бутылки. И бутылка идет чистая и гладкая. Заманауи өндіріс өнім сапасын барлық өндіру кезеңінде мұқият бақылауға мүмкіндік береді. Мы завезли последнее оборудование, самой новейшей технологии. Біз жаңа технологиямен жұмыс істейтін 3 литрлік банкадан бастап, ең кішкентай бөтелкелерге дейін шығаруға мүмкіндік беретін ең соңғы қондырғылар әкелдік. Бұл қондырғы еуропалық стандарттарды сақтауға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні бізде бұрын шеше алмаған қиындықтарды жеңуге жағдай жасаған 5 желі жұмыс істейді. На сегодняшний день 5 линий, которые нам позволяют преодолевать эти все какие-то сложности, которые раньше мы не могли. У нас в Казахстане... Бізде Қазақстанда мұндай құрал-жабдықтар болған емес. Осындай күрделі шыны ыдыстарды төңіректегі елдер ішінде бірінші болып біз шығарып отырмыз. Зауытта сонымен қатар бүгінгі күнгі барлық әлемдік стандарттарға сай келетін өнім сапасын бақылайтын қондырғылар орнатылған. Қалған істек буып түйіп тұтынушыларға жіберу. Айтпақшы, алматылық зауыттың өнімдері Қазақстан мен ТМД елдерінің 98 қаласына шығарылады. Объемом производства у нас где-то от 8 до 10 миллионов бутылок стеклотару месяц. Өндіріс көлемі айына 8 миллионнан 10 миллионға дейін шын ыдыс шығару. Жылына 100-120 миллион. Бірақ біз тек шыны ыдыстар мен бөтелке ғана емес, шыны құтыларын, графиндер, стақандар да шығарамыз. Енді сонымен айналысамыз. Пепельницу, стаканы, все мы можем выпускать и будем этим тоже заниматься. Жақында мұнда тағы бір пеш жұмысқа қосылады. Бұл өндіріс көлемін екі есе ұлғайтуға мүмкіндік береді. Компания биылғы жылы Қазақстанда жасалған шыны безендіретін тағы бір зауытты іске қоспақшы.